Армстар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Заңғыза. Аудандық бюджеттің орталыққа тәуелділігін төмендету, жергілікті өзін-өзі басқарудың тиімділігін жақсартады. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері осылай дейді. Даму бағдарламасының Қазақстандағы басқару департаментінің басшысы Айнұр Баймырзаның айтуынша, ауыл мен аудандарға тиесілі бюджеттің дербестігін арттыру жұмыстары жүргізілу керек. Сол арқылы өзін-өзі басқару құрылымы өзгереді. Нәтижесінде қазақстандықтар бюджетті ұжымдық басқару мүмкіндігіне ие болады. Мемлекет басшысы өз жолдауында аудан әкімдеріне қаражатты дербес қалыптастыру құқығын беру керектігін айтқан болатын. Себебі бұл жергілікті жерлердегі өзекті мәселелерді жылдам шешуге мүмкіндік тудырады. Ауыл әкімдері өзінің жауапкершілігін түсіне отырып, президенттің жолдауына қарағанда өздерінің білімдерін мемлекеттік басқарудағы тиімді жолдарды түсінуін соған байланысты өздерінің білімдерін көбейткісі келеді. Бұл менімше өте жақсы тренд немесе тенденция деп айтуға болады. Біздің байқауымыз бойынша жергілікті қауым үлкен зейінмен, талпыныспен жергілікті әкімдердің жұмысына кірісіп отыр. Адам электр станциясын салу керек пе, жоқ па деген мәселені жалпыұлттық референдумға шығару құптарлық іс. Себебі бұл елдің болашағына тікелей әсер ететін аса маңызды қадам, дейді ақштағы Ньюлайн институтының директоры Камран Бухари. Әлемдегі ең ірі уран өндіретін мемлекет ретінде Қазақстанның өз жерінде атом станциясын салуына әбден болады, дейді америкалық сарапшы. Алайда бұл мәселеге қатысты халықтың ойын білу ашықтық, әділдік және өзара сенімге негізделген демократиялық елге тән ұстаным. Жалпы ұлттық референдум өткізу Қазақстан билігінің халықтың пікіріне құлақ асатынын көрсетеді. Бұл мәселеде қоғамның қолдауы маңызды. Бір жағынан бұл әлемге билігі қарапайым халықпен санасатын жаңа Қазақстан екенін көрсетеді. Адам құқықтарын басшылыққа алу, қоғам пікірін ескеру, халықтың әл ауқатына назар аударуды сөзбен ғана емес, іспен көрсетудің үлгісі дер едім. Ауылдық елді мекендерде 300 денсаулық сақтау нысаны салынып жатыр. Оның 16-сы Қызылорда облысында бой көтеруде. Жыл соңына дейін іске қосу жоспарланған. Кейбір шалғай ауылдардағы медициналық бекеттердің ғимараты тозып, тиісті талапқа сай қызмет көрсете алмай отырғаны белгілі. Ауыл медицинасының әлеуетін көтеру шаралары туралы әріптесім Нұрлан Жақыпбек толықтырады. Қазалы ауданының Абай ауылында 200-ден астам отбасы бар. Елді мекендегі медициналық бекетке 1200 тұрғын тіркелген. Бірақ бұл дәрігерлік нысанның аядай ғана ғимараты 17 жыл бұрын ауыл тұрғындарының асарлатуымен салыныпты. Тиісті талаптарға сай емес. Қабырғасы қаусаған, едені әбден тозған. Амбулаторияның 4 бөлмесін мынадай 2 ошақ пеш арқылы жылытуға мәжбүр. Ал ауыз судың сиқы мынау. Жұқпалы ауруларды оқшаулайтын, емшара жүргізетін, екпе салатын, зертхананың құрал жабдықтарын орналастыратын бөлек бөлмелер жоқ. Оннан астам қызмет түрін Құрқылтайдың ұясындай жерде атқарып отырмыз, дейді медицина мамандары. 500-ға дейінгі балалар бар, соларды емдейтін кабинет жоқ, сосын лаборатория жетіспейді. Лабораторияның өзіне 3 кабинет болу керек. Бар дәрігеріміз бар, аға меркешіміз бар, 4 меркешіміз бар, барлығымыз бір кабинетте отырамыз, бөлме жетіспейді. Президент жолдауында айтылған 300 денсаулық сақтау нысанының бірі осы Абай ауылында салынып жатыр. Соңғы талаптарға сай келетін дәрігерлік амбулатория құрылысы мерзімінде аяқталса, тұрғындар ем алу үшін аудан орталығына сабылмай, бұрын болмаған жаңа медициналық қызметтер қолжетімді болады, дейді мамандар. Остеохондроз дұрыс болған кезде, бел ауырған кезде, сосын жылумен емдейтін аппарат, УВЧ дейміз, УВЧ аппараттар, және массажный өзінің кабинеті болады. Бұрынғы соңды ондай болмаған. Жаңа айтып отырмын, біз бұрын халықты үш күндізгі стационарда үш тек койкаменен халыққа қызмет жасап отырдық. Енді қазір 6 койкаға біз көбейеміз. Қазалы ауданы бойынша дәл осындай дәрігерлік амбулатория Кәукей және Боскөл ауылдарында да салынып жатыр. Жаңа нысандарды жыл соңына дейін пайдалануға беру жоспарланған. Нұрлан Жақыпбек, Ахан Алиев, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24.
Ақтөбе облысының орман шаруашылықтарында ағаш егу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Тек Ойыл ауданындағы алқапта 865 гектар жерге қарағаш, қарағай, үйінгі мен шаған егілді. Орман қорын қорғау мен қажетті техника паркын жаңғарту ісі де басты назарда. Шаруашылықтың жай-күйімен танысып қайтқан тілшіміз Анорбек Мырзатайлы айтып береді. Ойыл орман шаруашылығының жалпы аумағы 33 000 гектардан асады. Мұнда ағаш пен бұтаның 20-дан астам түрі бар, арасында жеміс жидектерді кездестіруге болады. Ал негізгі бағыты эрозияға қарсы өсімдік шаруашылығын дамыту. Ойыл өлкесіндегі орманды алқап өңірдегі таңдаулы шаруашылықтардың қатарында. Сондықтан қорды қорғау басты міндет. Әсіресе сәуір мен қазан аралығындағы өрт қаупі жоғары кезеңде мекемедегі 63 адамның жұмысы қызады. Соңғы жылдары бірнеше өңірде орман өртенген соң мұнда да қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Әсіресе қолда бар техникалардың санын арттырып жатыр. Бейінді трактор келді, қолайлы бұрынғыға қарағанда, бұрынғы трактерлер енді. Ескі трактерлер болды. Адамға ыңғайлы, жер жытуға, пажарный палаты жұмыстарына, қай жұмысқа да ыңғайлы. Жалпы бүгін күні маман тапшылығы жоқ. Дегенмен мекеме басшылығы алдағы уақытта салаға жастарды тарту үшін жалақыны көтеру керектігін жасырмайды. Мәселен, бүгінде еңбек етіп жатқан тракторшылар мен өзге де қосалқы қызметкерлердің орташа жасы 40-тан асып кеткен. Сондықтан қазірдің өзінде тиісті ұйымдармен байланыс артыпты. Сондай-ақ орманшылар дайындайтын Астана, Алматы және Орал қаласындағы оқу орындарымен қарым-қатынасты арттыру жоспарда. Ал орман қорын қорғаудан өзге оның көлемін ұлғайту үшін 10-нан астам тал-теректің түрі Тәлімбақта өсіріліп жатыр. Тәлімбақтың жалпы аумағы 16 гектар. Мұнда қарағаш, қарағай, үйеңкі, шаған, тағы басқа ағаштар өсіріледі. Жалпы 10 түрі бар көшеттік. Қолданамыз тамшылатып суаруды. Суды үнемдеу мақсатында. Бүгінде облыс бойынша 8 орман шаруашылығы бар. Олардың қажеттілігін өтеу кезең-кезеңмен орындалып келеді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24. Табиғаттың бергенін пайдаланып, оған зиян тигізбей өмір сүру. Жетісу облысының Лепсі ауылында тұратын Фархат Абузияровтың өмірлік ұстанымы осындай. Үш атадан бері омарташылықпен айналысатын ол өзге де ара өсірушілерге көмектесіп келеді. Маманы жер жәннаты Жетісуда өндірілген балды Жапония, Қытай және араб елдері мен Еуропаға экспорттайды. Жаздай тыным таппайтын еңбекқор жан туралы тілші тарқатады. Фархат Абузияровтың қолындағы түтіндеткішті кезінде оның атасы қолданған. Одан кейін әкесі енді міне өзі пайдаланып жүр. Сондықтан отбасы үшін ол көне жәдігерде құнды. Ұрпақ сабақтастығын жалғаған ол өмірдің мәнін омарташылықтан тапқан. Аралардан көп нәрсеге үйрену керек адамдарға. Мысалы олардың жұмыс істегені, бір-бірін қарым қатынас, бәрі сол өте бәрі дамыған. Олар мысалы тамақ ішкен, неткен жұмыс уақытының бәрі соншама бәрі дұрыс қойылған адамдарға соның біразынан несін жасаса өте жақсы болады. Фархат бала күнінен үйренген істі жалғастырып, білім алу үшін Рязан қаласындағы омарташылық академиясына түскен. Жары Зарина екеуі аталған жоғарғы оқу орнын қызыл дипломмен бітірді. Мамандық алып елге келген соң олар ата кәсіпті өркендетуге шындап кіріседі. Ерлі зайыптылар 10 шақты жылда омарта санын арттырып, өз саласының нағыз майталманына айналды. Біздің органик болғандықтан химиялық препарат пайдаланбаймыз. Ер аралар бірнеше жыл қиын жағдай болыпты, сосын уже ақырын ақын соған үйреніп кетті олар. Қазір мысалы мен өзімді омарташы болған мамандығымен көріп тұрмын, аралар өте жақсырақ болып кетті. Лепсі ауылының халқы негізінен омарташылықты кәсіп етеді. Ауа райы қолайлы болған жылы олар мол өнім алып, оны сата алмай қиналатын. Саладағы өзекті мәселені шешуді Фархат ұсынды. Ол жергілікті атымтай жомарттардың біріне балды ыдысқа құятын кәсіпорын ашу керектігін айтқан. Бастамасы қолдау тауып, заманауи цех іске қосылды. Өндіріс жолға қойылған соң саладағылар жаңа бағытты игере бастады. Наш край очень экологически чистый. Біздің аймақ экологиялық таза болғандықтан осы жердегі жеміс жидектерге сұраныс көп. Сондықтан біз сублиматор сатып алдық. Құрылғымен таудағы бүлдіргенді, таң қурайды, өзге де өсімдіктерді кептіріп шай жасаймыз. Әзірге шайдың 4 түрін дайындадық. Олардың бәрі пайдалы, емдік шай болып есептеледі. Омарташылар әулеті бал өнімдерімен қатар енді кептірілген жеміс жидек сату ісін дамытуды жоспарлап отыр. Осылайша олар шағын ауылда тағы бір саланың негізін қалап, өндірісті өркендетпек. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Жетісу облысынан.
Адамды адам еткен еңбек Көкшетаулық жас маман Дәмір Шакеевтің қағидасы бұл. Ол қазір Зеренді ауданындағы ірі өндіріс ошағында жетекші инженер болып істейді. Биыл еңбек жолы байқауында жас жұмысшының бағы жанып өндірістің үздік жас маман атанды. Білікті маман есімен әріптесім Абзал Балтабаев таңысып қайтты. Дәмір Шакеевтің күнделікті жұмыс осы. Өндіріс ошағындағы автоматтандырылған техникалық жүйеге жауап береді. 4 жыл бұрын еңбек жолын осы кәсіпорында қарапайым слесардан бастады. Міне содан бері тынымсыз еңбектің нәтижесінде жетекші инженер лауазымына дейін көтерілді. Адамды адам ететін еңбек, сол себепті адал еңбек қашанда өз бағасын алады. Мен әлі жас маманмын, сондықтан бұл саладан әлі үйренерім көп. Қазіргі жұмысым ауыр болса да өзіме ұнайды. Күнде бір жаңа нәрсені үйреніп тұруға тырысамын. Жалпы өндіріс орнында 2000-ден астам адам еңбек етеді. Олардың қатарында Дәмір секілді жас маман көп. Жұмысшыларды ынталандыру мақсатында кәсіпорын зор қолдау көрсетіп келеді. Молодые специалисты. Жас мамандардың жұмысқа деген ынтасы жақсы. Олар бәрін біліп, үйренгісі келіп тұрады. Тек оларға жан-жақты қолдау көрсете білу керек. Біз жас мамандарды тегін баспанамен қамтамасыз етіп отырмыз. Яғни, олар тұрғылықты пәтерін алғанша қызметтік баспанада тұрады. Қазір өңірде жұмысшы мамандықтары сұранысқа ие. Әсіресе осындай ірі кәсіпорындарда маман тапшы. Сол себепті аймақтағы білім ошақтарында заңгер, экономистерді азайтып, кәсіптік техникалық маман иелерін көптеп дайындау ісі қолға алынды. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Шетел жаңалықтары. Ливияда су тасқыны салдарынан 800 мыңнан аса адам жапа шекті. Бұл жергілікті халықтың шамамен 11%. Солтүстік Африкадағы елде өткен аптада Даниэль дауылы ойран салып, соңы тасқынға ұласқан еді. Опат болғандардың саны 11 мыңға дейін жетуі мүмкін. Десе де, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әзірге 4 мың адамның қазасын растады. Қалған марқұмдардың кімдер екенін анықтау мүмкін болмай тұр. Табиғат апатынан елдің оңтүстік өңірлері жапа шеккен. Мұнда бір жылға төтенше жағдай жарияланды, өйткені инфекциялық аурулардың өршу қаупы басым. Сондықтан аймақта вакцинация басталды. Мыңдаған тұрғын үсті-үсті жоғалып кеткен. Іздестіру-құтқару операциясы жалғасып жатыр. Оған шетелдік мамандарды тартылған. Халықаралық қауымдастық гуманитарлық көмек жөнелтуге кірісті. Кеше ғана мұнда 29 мың тонна жүк жеткізілді. Волонтерлер 3 топқа бөлінген. Біріншісі Қызыл Крест өкілдерімен бірге іздестіру құтқару жұмыстарына қатысты. Екінші топ тұрғындарға мәйіттерді жерлеуге көмектесіп жатыр. Енді қалғандары сырттан келген гуманитарлық көмекті қабылдап, оны таратумен айналысуда. Италияның Лампедуза аралында жүздеген адам шеруге шықты. Бәрі арал мигранттардың мекеніне айналып бара жатқанын айтып, жергілікті билікке наразылық білдірді. Сондықтан босқындарға арналған лагер құрылысын доғаруды талап етіп отыр. Кейінгі бірнеше күннің өзінде Лампедузаға 7000-нан астам мигрант барған. Арал халқының өзі бұдан аз, тек биылдың өзінде Италияға 126 мыңға жуық босқын келген. Бұл былтырғы көрсеткіштен 2 есе көп. Иран атом энергиясы жөндегі халықаралық агенттігінің бірнеше инспекторын аккредиттеуден айырды. Сөйтіп, МАГАТЭ инспекторларының 3-тен 1-і жұмысынан шеттетілді. Барлығы ядролық қаруды таратпау туралы шарт аясында елде тексерулермен айналысқан. Бірақ агенттік басшысы бұл бір жақты шешім екенін айтып, оны қатаң сынға алып отыр. Айта кеткен жөн, Иран мен МАГАТЭ арасында ядролық қаруды таратпау туралы шарт жасалған. 4 жыл бұрын Ислам Республикасы тура осындай қадамға барған. Ол кезде Метенс қаласындағы ядролық нысандағы іс шараларды қадағалаған агенттік инспекторы да қызметінен шеттетілген. Қытайда су тасқыны кезінде қашып кеткен қолтырауындардың 66-сы қолға түсті, тағы 5-еуі әлі іздестіріліп жатыр. Толассыз жауыннан Муамин қаласында көл ернеуінен асып, 70-тен астам қолтырауын жан жаққа тарап кеткен еді. Осыған байланысты жергілікті билік тұрғындарды сақ болуға шақырып, сыртқа шықпауға кеңес берген болатын. Хайкуй тайфуны Гонконг, Тайвань, Жапония және Қытайдың бір бөлігін бір аптадан астам уақыт дүрбелеңге салды. Табиғи апат салдарынан бірнеше адам қаза тапты. Өрмекші адам, Бэтмен һәм Супермен сынды Голливуд батырлары Астанада жүр. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 162 косплейші Комик-кон Астана фестивалінде бақ сынасып жатыр. Жүлде қоры 10 миллион теңгеден асатын бәсеке бүгін аяқталады. Әріптесім Бекзат Аманов дәл қазір қиял-ғажайып блокбастерге құмар көрермендермен бірге фестивальде жүр. Бекзат, қайырлы күн. Шара қалай өтіп жатыр? Отандық косплейшілердің аяқ алысы қалай?
Қайырлығын қуаны шараның атмосферасы ерекше. Өзіңіз айтқандай, әдетте біз фильмдерді көріп үйренген кейіпкерлер дәл қазір Астанада міне біздің қасымызда айналамызда жүр. Міне айналада түрлі бағыттағы түрлі фильмдерді көріп үйренген кейіпкерлер, әсіресе жастар мен мектеп оқушыларының қарасы қалың. Тіпті жеткіншектер ата-аналарына туған күнінің орнына, сыйлықтың орнына осы билет алып беруін өтініп жатыр дейді. Иә, бұл қызығушылықтың көптігін көрсетеді. Барлығы 70 мыңға жуық қонақ келеді деп күтілуде. Әрине, қиял ғажайыптың тұрақты көрермендері шараның басты хедлайнерлері үшін келеді. Мұнда Marvel, DC сынды Голливуд жұлдыздары келген. Олардың бір парасы бүгін өзінің жанкүйерлерімен кездесті, әңгімелесті. Бұл да біздің жастардың арасында үлкен қызығушылық тудырды. Жалпы бүгін фестивальдің соңғы күні адамдар өздерін көріп тұрғандай көп. 168 косплейшінің ішінен үздік косплейші анықталатын күн. Қатысушылардың 40% шетелден келгенін айта кету керек. Жалпы косплей фестивалі қалай өтеді, бұл туралы толығырақ Комик-Кон Астана пиар директоры Жамила Хангелдина айтып береді. Жамила, қайырлы күн. Косплейшілерге кім баға беріледі? Қалай? Бүгін Комик-Кон Астана фестивалінің үшінші күні. Бүгін финал өте ыстық. Конгресс-холл орталығы рекордтық санда адамды қабылдап жатыр. Енді косплей конкурсының финалына арнайы халықаралық кәсіби мамандар шақырылған. Олар тек қана осы Орталық Азияда емес, барлық мемлекеттерде фестивальдерге қатысуда. Сонымен қатар міне бүгінгі финалистер косплей конкурстың енді жақын арада сағат 7-де 10 миллион теңгелік жүлделі орынның жүлдегерлері былайша айтқанда бізге белгілі болады. Марапаттау кезінде қандай критерийлерге басымдық беріледі? Ең басты критерий өздерінің даярлаған киімдерін қолымен жасау. Себебі ол еңбек, ол шығармашылық. Онымен қатар жаңағы біздің косплей шоуға қатысқан қатысушылар сахнаға шыққан кезде өзінің кейіпкерлік образдарын көрсете білу керек. Ал енді авторлар аллеялары туралы айтатын болсақ, кез келген қазақстандық суретші, комикс авторы өзінің осы жақтағы DC, Marvel, Disney атты халықаралық студияларының өздерінің жұмыстарын көрсетуге, былайша айтқанда шығармашылығын танытуға мүмкіндіктер бар. Жақын арада мүмкін біз қазақстандық авторларды осы үлкен экранда көрер аламыз. Яғни қазақстанның отандық батырлар Marvel, DC секілді сиквелдердің көрінуі мүмкін ғой? Сонда үміттеміз. Әрине, біз үшін ол үлкен бір нәтиже. Қазіргі таңда біздің жаңағы бірінші, екінші, үшінші күні қатысқан қатысушылар тек қана косплей конкурсты ғана тамашаламай, неше түрлі шеберлік сағаттарға да келіп жатыр. Ол мысалы гейм зонада 3D модельдеу шеберлік сағаттары өтіп жатыр. Айпадта суретке салу, онымен қатар лекторияда комикс индустриясы, комикс мәдениеті туралы неше түрлі шеберлік сағаттар өтіп жатыр. Және де бүгін астаналықтар, қазақстандықтар, келем десеңіздер, финал сағат 7-де болады, өткізіп алыңыздар. Көп рахмет сізге сұхбатыңызға. Иә, жалпы бүгінгі шараның фестивалі, спикеріміз айтып өткендей, қатысушылар костюмді өз қолымен жасау керек. Дайын дүниені сатып алып жеңісіз боламын деген түсінік жоқ. Енді біз бұл жерде финалистер тұр. Финалистердің өздерінен сұрасақ, қайырлы күн, сізді қандай кейіпкердің киімін дайындадыңыз? Бұл Чародейдің кейіпкері. Бұл кейіпкер несімен ерекшеленеді? Магиямен. Бүгінгі сиқырлы заттармен ерекшеленеді. Бүгінгі де романтикамен. Рахмет. Бүгінгі шарадан жеңістен үміттісіз ғой. Сіздің
Фестивалінен тікелей байланыста әртесін Бекзат Аманов болды. Осы атқа ақпараттар легосындай келесі эфирде жүздескенше.